Египет онлайн туризмы дамыған әлемнің алғашқы еліне айналуы мүмкін. Маусымның басында ғаламтор арқылы мұндағы Гиза пирамидаларын алғашқы экскурсия басталады. Оған кез келген адам үйден шықпайы қатсалады. Басысы сайтта тіркелу қажет. Онлайн экскурсия құны таңдалған бағдарлама түріне қарай $100 $300 дейін жету мүмкін. Инновациялық идея ірі туристік фирмалардың да көңіліне шыққан. Туристік сектордың өкілдері биліктің бұл бастамасын бір ауыздан мақұлдап отыр. Олар виртуалды әлем ел экономикасын дағдарыстан құтқарады деген үмітте. Сөйтіп өткен аптадан бері туристік компаниялар тарихшы, эколог, IT мамандар мен блогерлерді жұмысқа ала бастаған. Барлығы жұмылып осы айдың соңына дейін Мысырдың бетке ұстар орындары мен теңіз түбіне жасалатын онлайн экскурсияның пилоттық жобасын әзірлеуі тиіс. Ең қызығы бұған мемлекеттік бюджеттен бір тиын да бөлінбеген. Шығынның бәрін жергілікті кәсіпкерлердің өздері өтейді. Мысыр дегенде ойға бірден Гиза пирамидалар түседі. Сондықтан экскурсия осы жерден басталғалы тұр. Қазір гидтерді іріктеу жүріп жатыр. Олар тек білікті маманған емес аудиторияны өзіне баурап алатын адам болуы керек. Осы жоба тек экономиканы құтқарып қана қалмай, көптеген тұрғынды жұмыспен қамти алады деп үміттеніп отырмыз. Ал жергілікті дайверлер экстремалдық экскурсия ұйымдастыруға ниетті. Туристік компаниялар гидтерді таңдауға кірсе, дайверлер тәжірибелі телеоператорларды жұмысқа алып жатыр. Әзірге бізге бірде бір тапсырыс келіп түскен жоқ, алайда бәрі алда. Ұзақ уақыт бойы үйден шықпай отырған жұрт табиғат сағынып қалған болар. Біз бүкіл ел бойынша дайверлер қауымдастығын құрдық. Алдағы уақытта онлайн экскурсияға Мысыр туризм министрлігінің сайтына тіркелу арқылы жазылуға болады. Тақауда ведомствоның ресми парақшасында тиісті қосымша да іске қосылмақ. Шенеуніктердің болжауынша онлайн экскурсиялардың арқасында мемлекет шығынның жартылай болса да орнын толтыруды көздейді. Ал егер бұл инновациялық идея іске аспаса, әлемдегі ең ірі Мысыр туризмі банкротқа ұшырайтын түрі бар. Арайлым Жақсылыққызы, Дмитрий Лукша, Светлана Брахмет, Амр Мұрат, Хабар 24, Египет.